Сәлем қыздар, өте оңай, үш қана ингредиенттен жасалынатын рулет дайындаймыз. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа, 130 грамм қант және 130 грамм ұн қажет болады. Қант пен жұмыртқаны бірінші араластырып аламыз. Одан кейін ұнымызды салып араластырамыз, жақсылап тұрып. Енді противеньге пергамент қағазын төсеп, пергамент қағазының үстіне осы қоспаны құямыз. 180 градуста 20-15 минутта піседі. Ол уақытта біз салмамызды дайындаймыз. Кез келген салма бола береді. Мен творог пен құлпынай алдым. Піскен рулетімізге осындай жасап, ішіне салып салманы. Енді рулетті ораймыз. Рулетті орау үшін пергамент қағазын пищевая пленкамен ауыстырамыз және де осылай орап шығамыз. Негізінде 30-40 минутқа холодильникке қойып қойсаңыздар да болады. Ішіндегі салмасын кез келген өзгерте берсеңіздер болады, варенье салсаңыздар болады. Ас